8 жылдық үзілістен соң Зарина Омарова өткен жылы сахнаға қайта оралған болатын. Алайда тағы да бір жыл демалды. Өйткені шоу-бизнестің өзгергенін байқаса керек. Бұрынғыға қарағанда кішкене заманауи өзгерістер көп. Сол себепті менде үзілістер болды. Сол себепті. Өйткені енді қазір талған басқа. Заманның талабына сай әнші жаңа әндер жаздырды. Енді міне солардың бірі Ертек әлемі атты туындысын таспалауда. Біраз өлең таңдадым. Осы уақытқа дейін жақсы бір ән таңдау үстінде болдым. Енді білмеймін, осы ән сіздердің көңілдеріңізден шығатын шығар деген ойдамын әрине. Бірақ енді көре жатармыз. Бірақ өзіме өте ұнайды. Сондай көңілді. Айтпақшы, естеріңізде болса, Әйгерім Қалаубаеваның да ертегілер деген әні бар еді. Бірақ аталмыш әнді онымен шатастыру мүмкін емес. Себебі Заринаның өз ертегі әлемі бар. Мағынасы әнді сүйемін. Әнді жақсы көремін, әнге ұмтыламын, қанша жылдан бері жағы үйде отырдым, үй шаруасымен айналыстым, бірақ қазір сондай бір өзімнің ертегіме оралдым деген мағынаны білдіреді. Бұл сөздерінен әншінің сахнаны жоғары бағалайтынын аңғаруға болады. Сондықтан да тыңғылықты дайындалып бірнеше ән жазып қойыпты. 12 әнім бар. Енді бұйырса, осы бейне баяннан кейін бір альбом үнтаспа шығарамын. Оны алдағы уақытта назарларыңызға ұсынады. Сол кезде бағасын бере жатарсыздар. Айтпақшы, Гәкку Интертеймент таспалап жатқан бейнебаян жуырда жарық көреді. Оны алғаш болып арнамыздың эфирінен тамашалай аласыздар. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар.